Ол қазақ үкіметін 13 жыл басқарған. Қазақ ұлттық консерваториясын ашқан. Ыбырай Шақаев, Шығанақ Персиевтердің атын шығаруға тікелей ықпал еткен. Ол қазақтың бір туар тұлғасы Нұртас Оңдасынов. Мемлекет қайраткерінің туғанына биыл 120 жыл толды. Осыған орай еліміздің барлық аймағында Нұртас Дәндібайұлын еске алуға арналған түрлі шаралар өтіп жатыр. Күні кеше тұлғаның кіндік қаны тамған Түркістанда республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиында бір топ зиялы қауым өкілдері Нұртас Дәндібайұлының өмір жолынан естеліктер айтып, ел үшін аянбай атқарған қызметтерін жеткізді. Солардың бірі тұлғаның көзін көрген Шарылқасын Әзіретбергенов. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін мен партия комитетінің хатшысы едім. Ол кісіге барып өтініш жасап, өзінің ауылын өркендету жөнінде арнайы программа жасалған. Сол программа бойынша бұрынғы Амангелді атында қалқоздан 1000 гектар жер капланировкадан өтті. Сырдариядан су алдырды, үш этажды мектеп үйі соғылды, дәрігерлік амбулатория соғылды, асфальт жасалынды. Яғни өзінің туған ауылда зейнеткерлікке шыққаннан кейін ол кісі әрекет жасады. Ал жұмыс істеп тұрған кезінде ол кісі ағайынға, елге қызмет жасамаған, бүкіл Қазақстанға қызмет жасаған. Ол кісінің қазіргі еңбегін, нәтижесін қазіргі Нұртас ауылында ағайындар көріп отыр, жемісін теріп жеп отыр. Нұртас Дәндібайұлы бар жоғы 34 жасында қазақ үкіметінің тізгінін ұстаған ұлы тұлға. Үкімет басында отырған 13 жыл ішінде талай тірлік бітірді. Өзгеде өңірлерді басқарып, өркендеуіне зор үлес қосты. Бүгінгі отырыста қазақтың біртуар азаматын жас ұрпаққа барынша насихаттау, жүріп өткен жолымен таныстыру сынды мәселелер көтерілді. Тіпті қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы мектеп бағдарламасына тұлғатану пәнін қоссақ та артықтық етпейді дейді. Тұлғатану деген жалпы пән ашса өте керемет болады. Бізде кезінде өзін өзі тану деген пән болған, бірақ оның бағдарламасы ұлттық мәселеге байланбаған, Иванов парфюмерінің методымен кеткен. Сондықтан біздің ұлттық тұлғаларымыз туралы тұлғатану, өзін өзі тану деген пән енгізу. Пән енбесе, қазіргі бар тарих, әдебиет пәндеріне сабақтар енгізу керек деп ойлаймын. Бұны білім министрлігіне осы бүгінгі конференциялардың бірнеше күн өтіп жатқан конференциялардың ұсынысы болып жатыр, сол ұсынысты беру керек. Ал енді жеке отбасыларда, отағасы, отаналары, Нұртастың әкесі қандай тәрбие берді, анасы тәрбие берді, тіпті екінші анасы болған анасының өзі жаңағы мынау кімнің баласы дегенде менікі демейді, ақ қатынның баласы дейді. Өйткені Нұртас Оңдасының анасы өте халықтың арасында беделді қарапайым кішіпейіл кісі болған, сондықтан сол жаңағы мынау Советхан Ғаппасов ағамыздың айтатыны бар. Бала ананың құрсағында біткенде оның тәннің 12 мүшесімен бірге жанның 12 арнасы қалыптасады дейді. Жанның 12 арнасы деп отырғанымыз түйсік, ар, ұят, сүйу, мінез, қабілет, зерде және есту, көру, сезіну, түйсіну болатын болса, осының бәрі ананың құрсағында. Сондықтан біз жоғарғы класстың оқушы қыздарына, колледждер мен институт, университетте оқитын қыздарға ана болудың, мысалы, өзінің кәсіби білімінен бөлек ана болудың ілімдерін. Мәшһүр Жүсіп бабамыз айтады, жаңағы зәру білім деп. Зәру білім деген иманын сақтау, арын сақтау, малын сақтау, жанын сақтау, баласын сақтау. Міне осыларды үйрететін ілім бұл мектепте оқытылу керек. Бағдарлама болып, пән болып енбесе, факультатив болып енгізу керек. Бұл пікірді Нұртас Оңдасынов қоғамдық қоры қамқоршылар кеңесінің төрағасы Серік Тәукебаев та қолдады. Ол мектеп бағдарламасында ғана емес, жоғарғы оқу орындарына да тұлғатану деген пән енгізу керек дейді. Осы Нұртас Оңдасыновты, Нұртас Оңдасынов секілді тұлғаларды, қайраткерлерді мектептің бағдарламасына, мектептерге пәнге, тарих сабағы бола ма, басқа пән бола ма кіргізуіміз керек. Сонда жас шәкірттің жүрегіне қонған үлкен тұлға
ömür boyu aslında serik болып өтеді. Сол сияқты келемет тұлға болу керек, тұлға болғысы келеді. Одан кейін жоғарғы оқу орындарында мемлекет басшылары, үкімет басшылары кімнен шығады? Ол мұғалімнен шығуы мүмкін. Ол металлургтан, ол құрылысшыдан, ол физиктен шығуы мүмкін. Сондықтан барлық университеттер тағылым тану дейміз бе, тұлға тану дейміз бе, осындай дәрістер беріліп, барлығынша сол кісілердің қасиетті оң жақтарының барлығы бар уақытта ашылып, қаралып отыру керек. Ал жазушы Мереке Құлкенов оңда сынып тануға қатысты оқулықты Түркістанда басып шығару керек деген ұсыныс айтты. Мен ойлаймын, осы Түркістан облысы мына университет бір оқулықты Нұртас Оңдасыновтың тұлғасы деген бір үлкен оқулықты жазып, соны мектептерде дәріс қылып беру керек қой. Ол неге керек? Ол жаңағы ол Нұртас Оңдасынов көкеміз ештеңе қазір зәру емес, бірақ оның жүрген өскен ортасы, өзінің халыққа жасаған қызметі басқаларға ұқсамайды. Басқалар ондай жасай алмаған, бұл кісі жасаған. Неге жаңағы сауытбек айтпақшы режимге бармаймын? Ол нашар коммунистер. Мына Германияның темір канцлер деген аты бар, Бисмарктың сөзі бар. Ол былай дейді: революцияны танышқандар даярлайды, фанатиктер орындайды, қызығын асындар көреді. Сол фанатик біздің көкеміз Нұртас Оңдасынов. Нұртас Оңдасынов есімінің ел есінде мәңгі сақталуына жүйелі түрде қызмет етіп келе жатқан азаматтар баршылық. Соның бірі Бекет Тұрғараев. Оңдасыновты мен көрген жоқпын. Мен 2011 жылы Жаңаөзен оқиғасына байланысты Ақтау қаласына барғанымда халықтың республикалық комиссияның құрамында әкиматтың өкілі болып қатыстым. Сонда халықтың көңіл күйі төмен, үрке қарап жаңа қылмысты оқиғадан кейін отырған екен, сол кезде барып сонда жұмыс істедік. Сонда халықтың көңілін көтеру үшін не істеу керек? Сонда Оңдасыновтай ұлы тұлғаларды көтеруге көмегімізді тигіздік, ескерткішін қойдық, мектептің атын алып бердік. Міне соған халық ризалық білдірді. Маңғыстау ақын жазушыларының 50 томдық кітабын шығардық. Осы сияқты руханиятқа қызмет істегеніміздің арқасында елдің беті түзелді, ашу ызасы басылды, әділдік орнады. Міне Оңдасыновтың бұл біздің істеген тірлігіміз. Кеше ғана Шымкент қаласында үлкен осындай жиын өтті. Сонда үлкен-үлкен трибунадан адамдар әңгіме айтты. Оңдасыновты мәңгілік есте қалдыру үшін бастауыш мектептің ана тіліне Оңдасыновтың өмір тарихын, 8-ші класс пен 10-ші класстың арасындағы тарих пәніне Оңдасыновтың өмір тарихын, қысқаша істеген іс-әрекетін жазу керек. Біз жас кезімізде оқығанда Некрасовты, Пушкинді, Тургеневтерді өмір тарихын оқыдық қой. А ол кезде біздің тарихымызды оқытпайтын кезең еді. Ал енді біз өзіміздің отанымызды гүлдендірген азаматтардың тарихын білу міндеттіміз. Біз білеміз, ұрпақ білмейді. Келер ұрпаққа ұғындыру үшін сондай-сондай ірі жұмыстарды атқару керек. Республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияда қоғам қайраткерлері баяндама жасады. Олар Нұртас Оңдасыновтың Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық дамуына қосқан үлесі мен ерен еңбегі туралы айтты. Әсіресе жерді сақтап қалу жолында аянбай тер төкті, дейді Зауытбек Тұрысбеков. Ана Хрущев дейді ғой, Қазақстанды талан-таражға жіберем деді. Бес облысты Ресейге, Москваға бағындырамын деді. Қазіргі біздің астық өндіретін жер. Маңғыстау, Маңғышлақтың бәрін Әзербайжанменен Түркіменге бөліп беремін деді. Оңтүстік өңірді Өзбекстанда қосам деді. Сонда ол кісілер қарсы шықты. Нұртас Оңдасынов бағана батысына барғанда соның бәрін дәлелдеп Москвадағы министрменен бәрін зерттеп сөйтіп Хрущевқа алдына әкеліп, Қазақстанда да мамандар бар, сол жердің қазақтар да мұнаймен айналысуға мүмкіндігі бар деп соны нүктесін қойып сөйтіп бұл жер бізге қалған.
оңдасыныптың шаратылысы бөлек жандарда ғана кездесетін. Шасандылығы жоқ, адалдығы, тазалығы, пәктігі, нағыз қазақты рухта екендігін, оның жанының да тазалығын бәрі де мойындайды, бәрі де біледі. Сондықтан да қазақтың ана ненің елді мекендегі болсын, былай болсын, баршы қазақ кімді Нұртас оңдасыныптың атын айтқан кезде ерекше елеңдейді. Өйткені ол халқына етене жақын болған, халқының жан дүниесін ұққан, түсінген, ненің әрбір жанның жан дүниесін ұғын, өзгенің жан дүниесін ұғынып дәм тұзын ұсынған халқының жөні бөлек, бұның да өзінің жаратылысы бөлек. Мерейтойға оңдасынов танушы Гүлсім Оразалиева да келді. Жазушы Нұртас Дәндібайұлын 30 жылға жуық зерттеген. Тіпті мемлекет қайраткері көзі тірісінде Гүлсім Оразалықызын арнайы шақырып, құнды құжаттарымен жазылып жатқан шығармаларын тапсырған екен. Нұртас танушы атанғаныма 30 жыл болды. Енді менен басқа ешкім әлі түбегейлі зерттей қойған жоқ десем, ол өтірік болмайды. Өйткені мен өзім ол кісі туралы Мәскеудің архивінде бір ай отырдым, үш архивтің ортасында жүгіріп жүрмін. Одан Атырау, Ақтау, Алматының мемлекеттік архивінде сол жерден табылған құжаттар арқылы мен өзім үш кітап шығардым. Үш кітаптың да ол жаңағы дейді екен деген жай бос сөз емес, барлығы ол кісінің қол қойған, шешім шығарған сондай құжаттар, дәлелді нәрселер барлығы да. Міне, ал енді қалай ол кісі туралы жазып кеттім мен? Оған себепкер болған Нұртас оңдасынып ағамыздың, атамыздың өзі. Ол кісі дүниеден өтерінен бір ай бұрын қалғанда мені Мәскеуге шақыртты. Ол кісінің қарындасы, ағасы Дүйсеннің қызы Қарағандыда тұрады. Академик Бөкетовтің жары ол кісі. Мінекей біз сол кісілердің қолында өскен балалар едік. Ол Нұртас оңдасын сол қарындасына Қарағандыға келіп тұратын. Міне сол жерде біздер таныстық. Содан кейін ол кісінің бір жақсы қасиеті Мәскеуде тұрып бүкіл қазақ басылымдарын алып оқитын. Міне сол кезде біздің Орталық Қазақстан газетін алып оқиды екен. Мен сол газетте қызмет істедім. Менің мақалаларымды өмір бойы сол бақылап оқып жүреді екен. Міне содан енді ол кісінің Қазақстанда танитын ақын журналистері көп, көмектескен журналистері көп, даже пәтер алып бергендері бар. Бірақ мен өзіме де жұмбақ, ол кісінің сол көп адамның ішінен мені таңдағанына өзім де қайран қаламын. Енді соны түсіне тұрып мен ол кісіге адал болдым деп ойлаймын. Мінекей ол кісінің өмір баянын зерттеп, жаңа айттым ғой, үш кітап шығардым деп, бәрінен құндылығы ол кісімен қызмет істеген 40 адамның мен естелігін сұрап алып қала алдым. Сол естеліктер жинағы осы биыл шықты, 5-ші рет басылып шықты. Ең құнды кітап деп ойлаймын мен оны. Қайраткердің мерейтойы жыл соңына дейін жалғаспақ. Елордадан бастау алған мерекелік жиынды еліміздің 7 қаласында өткізу жоспарланған.